қазіргі кезде сол медиацияның келісім шарты қалпына келмеген деп Жаданов Назар Маратович Габдулова 16 Әуезовский районда отырады екен. Бизнес-центр Газдом 3 этаж, офис 7-1 дейді. Телефон номері 775-337-88-99. Сол кісі алимент қарызды күші жойылған, алимент тоқтатылған, мен жұмыс жасамаймын, қайтадан барып сотқа шағым түсір дейді. Мен не үшін сотқа шағым түсіреткем? Алимент қарызды сот жойған жоқ, алиментті сот тоқтатқан жоқ. Жай ғана ортада жүрген делдал сияқты медиацияда істейтін Салтанат деген әйел күшін жойған. Сол кезде шағым түсіріп, үстінен алимент қарызды қалпына келтіріп, медиацияның күшін 2022 жыл жойған. Оның бүткіл берген справкаларын Зенкова 47-ге апарғам. Одан кейін олар маған сот орындаушы берді. 2021-ден кейін Талғат алды, Мұсақұлов алды, одан кейін Айдос деген бір бала алды, одан кейін Оразбай деген сот орындаушы алды. Оразбай 2024 жыл Алатауский районның сотына Ысқақ Қасым жүргізу куәлігін жіберіп, 5 миллион алиментке қарызы бар. 23-10-2024 жыл 249 баппен арестке қойылсын, 5 миллион теңге алиментке қарызы бар деген қаулы шығарды. Оның да қолында оригиналы бар. Соның бәрін алимент қарызды 1979 жылы туылған Ысқақ Қасым төлеген жоқ. Оқулық жасап, карманчик достарымен ақылдасып, маған осыған дейін 2 баланы жалғыз өзіме тудырып, бақтырып, маған ақшасы шыққан жоқ оның. Мені Сұлужанкаға теңеп, менен туылған 2 баланы тартып алып, өзі білген істемекші. Алимент қарызды да төлегісі келмейді, алиментті де ай сайын төлегісі келмейді. Сонда мен біреудің баласын туып, өсіріп, мә Ысқақ Қасым ала ғой баланы деп бере салады екем. Ол соны күтіп жүр. Сол үшін ол мені азаматтығым жоқ екенін пайдаланып, миграционный полициялар арқылы қорқытады, мектеп жақтан, иден полиция арқылы қорқытады. Сот орындаушылардың бастықтары сол жалғызбасты аналардың ізіне түсіп, сол балдарын тартып әперіп, ажырасып кеткен күйеулерінен ақша алып, сондай тірлік жасап отқан сияқты. Сол себепті осы Зенкова 47-де отырған сот орындаушылардың бастықтарына шара қолдануыңызды сұраймын. Олар Ержан, Сұлтан, Жанар, тағы бір кісілер, Жанболат деген кісілер бар.